Жаханда адам жүзге елмей, өлмейдін, қойы екі төл дейтін мамыражай, еркін өмір сүретін жер бар дейді. Шексіз даланы кезіп шығып, жерұйықты іздеген өз халқының баласы, қазақтың абызы Асан Қайғы осылай жырлаған. Онда бәрі тең, барлығы бақытты және ынтымақты. Халықтар арасында өзара қақтығы жоқ, тату өмір сүреді. Тек бұл жерге жету қиын. Асан Қайғы ол кезде бәрібір жерұйықты таба алмады. Бірақ осы кезеңде екі сұлтан Жәнібек пен Керей жерұйыққа қарай бір қадам аттады. 15-ші ғасырдың орта шенінде тұңғыш қазақ хандығы құрылып, жерұйыққа қарай біздің ұзақ жол басталды. Бақыт үшін күрестің не екенін түсінген және барлық сыннан өткен халық қана осы жерұйықта тұрағын орната алады. Жүрегін жерұйыққа орын берген халық. Халық тарих толқында ұлттық бағдарламасы.